Ауа температурасы күн сайын төмендеп келет. Ал бүгін шахарымызға қар жауды. Қаланың жүріс бөлігі мен тротуарларында көктайғақ қалыптасты. Осы кезеңде жаяу жүргіншілердің жарақат алып, ал жүргізушілердің жол көлік оқиғасына душар болуы мүмкін. Сол себепті Семей қаласының төтенше жағдайлар басқармасы қала тұрғындарына абай болуды ескертеді. Қазгидромет мәліметі бойынша 27 қазан 21 сағат 00-ден 28 қазан 21 сағат 00-ге дейін Абай облысының батысында, солтүстігінде, оңтүстігінде тұман, көктайғақ болжалуда. Осы мәлімет бойынша біз Семей қаласы тұрғындарынан, Абай облысы және Семей қаласы тұрғындарынан ұзақ жолға шықпауларына және де жолдағы қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырамыз. Көптеген жүргізушілер ауа райының мұндай құбылысына дайын емес екендіктерін жеткізді. Олар жазғы дөңгелектерін ауыстырмаған. Бүгін таңертең жаңа көпірдің үстінде көктайғақ болды. Қысқы резеңкелерді уақытында ауыстыру керек деп ойлаймын. Желтоқсан айына дейін күтіп жүрмей, бірден ауыстырып алу керек. Осы демалыс күндері көлігімнің дөңгелегін ауыстырамын. Келесі аптадан бастап күн суиды. Көктайғақ әрине болады. Ең бастысы жолда абай болу керек, жауапты болу керек. Қашықтық пен жылдамдықты сақтау керек. Осылар міне ең бастысы. Сақтану керек. Дөңгелегімізді салып, машинаға қарап қысқыға дайындау керек. Айта кетерлігі көктайғақ тұрғындардың жарақат алу пунктіне жиі жүгініп, жүргізушілердің қала жолдарында оқыс оқиғаларға себепші болуы әбден мүмкін. Сондықтан қала тұрғындарының қолайсыз ауа райында барынша мұқият болғандары жөн. Аслан Ертісбаев, Ерасыл Дүйсенбеков, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.